Қарылқын құрметті телекөрмен, сағат тілі 11:00, жаңа Қазақстанды ойлайтын емес, жаңа Қазақстанды көретін уақыт. Біздің арнадан алыстамаңыздар. Студия тізгінде Гүлдан Айдарқызы. Бүгінгі талқынатын тақырып жалпы ел болашағы білімді ұрпақ жайында әңгіме өрбітетін боламыз. Студияға келіп жайғасқан арнайы мейманымыз бар, таныс болыңыздар. Бақытгүл Ауғанбаева, Өскемен қаласы дарынды балаларға арналған Жамбыл атындағы облыстық мамандандырылған мектеп-гимназия-интернаты директорының ғылыми-әдістемелік жұмыстар жөніндегі орынбасары. Студиямызға қош келдіңіз. Я құрметті телекөрмен, қандай да бір сауалдарыңыз болса, 52-24-49 номеріне не болмаса, 37-235-10-34 номеріне хат хабарлама жолдасаңыздар болады. Енді Бақытгүл ханым, студиямызға қош келдіңіз. Бірінші кезекте сұхбатқа келіскеніңізге, арнайы уақытыңызды бөлгеніңізге алғысымыз шексіз. Енді бүгінгі қоғамда жалпы мұғалімдердің рөлі айрықша екендігі сөзсіз. Мемлекетімізде соңғы жылдары осы ұстаз мамандығына жалпы абырой беделін арттыру мақсатында көптеген бір бағдарламалар да ашылып жатыр, жұмыстар да атқарылып жатыр дегендей. Дегенмен бұл бағытта әлі де жаңағы біршама өзгерістер жасау қажет деп айтып өтті президент Қасым-Жомарт Кемелұлы. Енді сапалы білім беру қызметінде мұғалімнің кәсіптік деңгейі маңызды рөл атқаратындығы олайдан анық. Сіздің ойыңызша ұстаз қандай болуы керек? Ең әуелі осы сұрақтан бастасақ. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, сәлеметсіз бе Гүлдана ханым. Сұрақ өте жақсы қойылып отыр. Жалпы қазіргі заман ұстазы заманауи жаңа форматтағы ұстаз болуы тиіс деп санаймын. Білім кеңістігінде әлемдегі білім стандарттарына сай көкірегі, көзі ашық, жан-жақты, креативті ойлайтын, білімді, көп тілді меңгерген ұстаз болуы шарт. Ұстаздардың кәсіби біліктілігін арттыру менің ойымша барлық жаңа форматқа бұл бетбұрыс деп ойлаймын. Оқимын, ізденемін деген ұстазға кәсіби біліктілігін арттыру барлық жағдай қазір үкімет тарапынан жасалынып отыр. Жалпы біліктілікті арттыру курстары жаңа форматтағы мұғалімге ол керекті, міндетті түрде керекті курстар. Неге десеңіздер, дәстүрлі оқыту мен қазіргі жаңартылған білім беру бағдарламасы екеуін салыстырсақ, дәстүрлі оқытуда біз жаңағы оқушыларымызға дайын дүниені әкеп беріп, соны өзіміз беріп, өзіміз ар жағынан сұрап жататын болсақ, жаңартылған білім беру бағдарламасы барысында бұл жаңағы оқушының алдына біз проблема тастай білуіміз керек. Әр пән өз, әр мұғалім өз пәнінде. Сондықтан біліктілікті арттыру курстары міндетті түрде керек. Біз осы Шығыс өңірлігі орталығы ұйымдастырып отырады, өрлеу біліктілік институтымен тығыз байланыстамыз. Осыдан 5-6 жыл бұрын жаңартылған білім беру бағдарламасы енді қосылып жатқан кезде, іске қосылып жатқан кезде біз осы жаңартылған білім беру бағдарламасы бойынша мектеп мұғалімдерін 100% курстан өткіздік. Сонымен қатар өрлеу біліктілік орталығының тренерлерімен кездесулер ұйымдастырдық, семинарлар ұйымдастырдық. Ол тренерлер тіпті бізге мына электронды журналды қалай толтыру керек екенін бәріне жаңағы ақыл кеңестерін беріп, іс тәжірибе алмасып отырдық. Сондықтан заман ағынына сай бізде жаңағы өз білімімізді жаңартып, өзгертіп отыруымыз керек. Қазір білім парадигмасы өзгеріп жатыр. Біз дәстүрлі оқытуды тастауымыз керек. Сондықтан бірден жаңартылған білім беру бағдарламасына көшу бізге де оңай болған жоқ. Кейбір мұғалімдеріміз түсінбей жатады оны. Мына Facebook, Instagram, TikTok, Telegram желісінен оқып отырсам, сондай мұғалімдерімізге жаным ашып отырады. Біз Қазақстан басқа мемлекеттердің және қатарына білімі жағынан да басқа та жағынан енуіміз үшін 50 мемлекет, 30 мемлекет деп жатыр, міндетті түрде өзіміз ізденуіміз керек бірінші. Дайын дүниені бізге әкеп берді, қолымызға беріп отыр, оқы, өзіңді өзің тәрбиеле, өзіңді өзің жетілдір. Осы мәселелерді біз мұғалімдер қауымы басшылыққа алуымыз керек деп ойлаймын. Енді бүгінгі таңда жалпы ұстаздардың біліктілігін арттыруда бірегей жұмыстар атқарылып жатыр дейсіз ғой енді. Иә. Енді педагог мәртебесін көтеру туралы заң қабылданған болатын, осы заң мұғалімдер қауымын қаншалықты серпілтті?
Бул энди осы педагог мәртебесе дегенде көп деген мұғалімдер де болсын, ата-аналарымыз да болсын, қоғам дұрыс қабылдап жатыр ма деген сұрақ туындайды ең бірінші. Жалпы педагог мәртебесінің көтерілуі ұстаздар қауымы үшін бұл зор мәртебе. Бұл ұстаздық мамандыққа деген құрмет деп ойлаймын. Осы заң шыққаннан бері еліміздегі білім саласында ұстаздарға қолдау көрсетіліп отыр. Жаңағы төлем ақылары көтеріліп жатыр. Көптеген жақсы дүниелерді атап өтуге болады. Мен енді өзім ойлаймын, ұстаз мәртебесін жаңа сөзімнің басында да айтып кеттім ғой. Ол ұстаз мәртебесі деген тек қана сенің жалақыңды көтеру емес ол. Соңғы кездері мысалы ата-ана мен мұғалімнің арасындағы көп кикілжіңдер туындап жатады. Бізде енді Шығыс Қазақстан облысында аз болғанмен мен өзім көріп отырам, мына Шымкент, Қызылорда жақтарда көп сондай мәселелер туындап жатады. Ұстаздың мәртебесін көтеріп жатыр, бұларға ақшаны қосып жатыр. Бұлар біздің баламыздың басына сипап отыру керек деген сияқты мәселелерді дұрыс түсінбей жатқандар бар. Ал ұстаздар қауымына айтатыным, ол ұстаз мәртебесі деген екен, сол ұстазға, ұстаз деген атқа ие болатындай дәрежеде жұмыс істеу керек. Ол дегеніңіз не? Ең бірінші, жаңа мемлекеттің де талабы, мектептің де талабы, мектеп директорының де талабы, бұл сіз ең бірінші өзіңіздің пәніңізді өте жоғары деңгейде білуіңіз керек. Өте жоғары деңгейде. Жаңағы айтып жатқан біліктілік курстардан да өтіп отыру керек. Ол курсты сізге 10-14 күн оқытады да қоя береді, қолыңызға сертификатын беріп. Бірақ ары қарата оны дамыту, ары қарата іздену, сол мәселелер, бұл не деген мәселелердің бәрі ол ұстаздардың өздерінің қолдарында деп ойлаймын. Сондықтан ұстаз мәртебесін біз дұрыс қабылдауымыз керек. Және де өте қуанамын. Жаңағы осы соңғы жылдары ұстаз мәртебесі көтерілген заңға байланысты көп жастарымыз ұстаздық мамандықты таңдап жатыр. Сондықтан ол мен енді өзім ойлаймын, ол тек қана менің жаңағы төлем ақымның жоғары болғандығынан осы ұстаздық мамандыққа барайын деп емес, мемлекетімізді гүлдендіру үшін, тілімізді Қазақстанымызды басқа елдерге таныту үшін істелініп жатқан жаңағы іс-шара ол осы ұстаз мәртебесі деп ойлаймын. Сондықтан оны біз дұрыс қабылдауымыз керек. Енді ата-аналардың несіне келетін болсақ, кейбір кезде енді ата-аналарымыз да оны дұрыс түсінбей жатыр. Мұғалім мен жаңағы мұғалімнің қазіргі қандай деп айтайын, статусы жоғары болғанмен ата-аналардың алдында мен шындығымды айтайын, көп мұғалімдеріміз жасқанып жатамыз. Олар жаңағы балаларына сабақ оқы деп мұғалім соны ғана айтады. Сабағыңды оқы, сабағыңды жаңағы грантқа түс, білімді бол, тәрбиелі бол деп қана үйретеді. Ол сізге менің үйімнің жұмысым барып істе деп айтпайды. Соны ата-аналардың, жас ата-аналардың көбі түсінбей жатады. Біз жаңағы мұғалімді шошытып жатады. Білім басқармасына барамыз, директорыңызге айтамыз деп баласы оқысын деп айтқан үшін кінәлі болып жататындар бар. Оны да мен ойлаймын, ата-аналарға да тыңдап отырған ата-аналар болатын болса, бұны да дұрыс қабылдаған дұрыс шығар. Сіздің жалпы мына Әл-Фарабидің де сөзі бар ғой, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы дейді. Сондықтан мен ойлаймын, тәрбие отбасынан басталады. Ал мектепке әкелгенде сіздің балаңыздың, өзімнің балаларымның тәрбиесі мен біреуге еш уақытта бермес едім. Мектепке бердім, білім алу үшін бердім мен. Сондықтан жанұяда баланы құндақта жатқанда тәрбиелеу керек деп Макаренко айтқандай, мен ойлаймын, міндетті түрде баланы отбасында тәрбиелеген дұрыс. Одан кейін мұғалімдерге осындай балалардың көбі, мен бір баладан сұраймын, сіз неге өйтіп мұғалім туралы өйтіп айтып бардыңыз, сіз қорқады екесіз сол мұғалімнен, неге олай айтасыз десе, мен балым төмен болып қалды, жалпы үштікке түсіп қалғандықтан ата-анам ұрыспасын маған деп айттым дейді. Содан кейін мен ол балаға ұрысқан жоқпын. Онда сіз мұғалімнің жағдайын сол кездегі түсіндіңіз ба дедім, сезіндіңіз бе, мұғалім қандай күйде болғанын білесіз ба сіз деп осындай тәрбие құралы сөз дейді ғой, оқушылармен осылай сөйлесіп отырамыз.
Дұрыс айтасыз енді. Жалпы, әке-шешеміз бар, ата-апаларымыз бар, бұрын айтып отыратын не? Кәдімгідей ұстаз ұрысқан кезде керісінше үйге ата-анасына айтуға қорқатын не? Кәдімгідей бір саусақтарында жүзіктері бар, басынан соғып келді деген сияқты бір әңгімелерді естейтін. Біз ол кезде енді мүмкін заман басқа шығар. Қазіргі таңда шынымен де жаңағы өзіңіз айтпақшы, бала оқымаса, тәртіпсіздік жасаса, ата-анасына айтсаң, бірден жаңағы екінші тарапқа, яғни ұстазға, ұстазды кінәлап, сол жақ бағытты бір бәсеңдетіп тастауға талпынып жатады. Жалпы соңғы уақытта Өскемен қаласында да резонанс тудырған жағдай болды ғой. Өзіңіз де білетін шығарсыз, хабардарсыз, иә. Бұл енді жағдайға көзқарасыңыз қандай? Жалпы ата-ана мен мектептегі ұжымның бір қарым-қатынасының дұрыс болмау салдарынан бәрі тәрбие бір жерден шықпай тұр ма? Бұл жағдайға кім кінәлі? Көбіне ата-ана кінәлі ме, әлде білімді дұрыс бермей жатқан тәртіп бағындыра алмай жатқан ұстаз кінәлі ме? Және мен сөзімнің басында айтып кеттім ғой, жалпы отан отбасынан басталады. Тәрбиесіз берілген білім деген сөздерді айтып жатырмын, ол тегін айтылған сөз емес. Мен енді өзім ойлаймын, егер де бала отбасынан дұрыс тәрбие көрмей келетін болса, ол үлкен бір жаңағы трагедия деп айтуға болады. Қазіргі жас ата-аналарымыздың көбі мына қоғамдағы кредиті бар, тағы басқа нәрселері бар. Со жағына келіп кеткенде, со жағына кетіп қойғанда проблема ғой. Иә, проблема ол, мен түсінемін оның проблема екенін. Бірақ та бала тәрбиесі екінші орында қалған. Мектепке келгенде, мысалы, бізде 7-ші сыныпта, мысалы, 7-ші сыныптан бастап біз оқушыларды қабылдаймыз. Олардың жаңағы білімі де тәрбиесі де қалыптасып келген бала. Солардың ішінен біз жаңағы өзіміздің мектебіміздің ішіндегі ережемізді, одан кейін оларды білімге, тәрбиеге жаңағы арғарта демеп, арғарта көмектесеміз. Ал жалпы сол айтады ғой, анау тәрбие көріп келген бала болатын болса, оны арғарта түбегейлі өзгертіп тастау деген ол мүмкін емес. Ол жаңағы ғалымдардың зерттеулерінде, мына ағылшын ғалымы Торренстің зерттеулерінде солай жазылған. Сондықтан мен ойлаймын, ең бірінші баланы жаңағы міндетті түрде отбасында тәрбиелеген дұрыс. Жаңағы келеңсіз болып жатқан жағдайлар үшін мен енді отырып ап айтуға жеңіл дейді ғой, ешкімді кінәлағым келмейді. Бірақ та ең бірінші айтатыным, баланы отбасынан тәрбиелеу керек. Қазір мұғалімдер сөз айтудан қалдық, қорқатын болдық. Қымс етсе анаған жазамыз, мынаған жазамыз деген сияқты сөздер болады. Әрине, мұғалімдермен бірге отырып, бір түскі шайымызды ішіп отырған кезде сөз өрбітіп, сонда ішіміз қайнап ренжиміз. Неге мына бала жарайды мектепте, мектеп шыдар, 4-5 жыл шыдар, ал болашақта мына баладан қандай маман, қандай әке, қандай ана шығады? Осы неге аналары, жас ата-аналар неге ойламайды екен деп, осы жағынан жаңағы қынжыласыздар. Қынжыламыз. Жалпы бізде мектебімізде тәрбие жұмысы өте жоғары деңгейде жүреді. Өте жоғары деңгейде. Ол директордың тәрбие жөніндегі орынбасары бізде тыным таппайды. Түні күні сол балалардың жанында 10-12 кезінде кетіп бара жатқан кездерінде көріп естіп жатамыз. Сондықтан мен ойлаймын, баланы әкеліп, еті сенікі, сүйегі менікі деген ата-аналардың жаңағы ойлары дұрыс емес ау деп ойлаймын. Баланың болашағын үш жақты жұмыс жасау керек. Мұғалім, мен мұғалімнен ешқандай жауапкершілікті алып тастап отырған жоқпын. Мұғалім, ата-ана, мектеп болып, сонда ғана біз жаңағы жеке тұлға тәрбиелеп, жеке тұлғаны өмірге бейімдейтін Қазақстанның беделді бір азаматы болуға тәрбиелейміз деп ойлаймын. Жақсы. Енді жылда білім саласында жаңалықтар орын алып жатыр дейміз, иә, жаңа бағдарламалар да еніп жатыр. Бұған әрбір білім саласы, жаңағы әр қызметкер әртүрлі жауап береді. Жалпы өзіңізден сұрап көрейікші, жаңашылдықтарға деген көзқарасыңыз қандай? Енді жаңашылдыққа жаны құмар ұстаз ғана инноватор және новатор бола алады. Егер үнемі дәстүрлі көзқараспен бір орында тұратын болсақ, жаңашылдық онда бізге қайдан келеді? Осы мақсатта жаңа идеяларға, жаңашылдыққа ұмтылу керекпіз. Сонда ғана бізде жылжу болады. Мен өзім директордың ғылыми әдістемелік жұмыстары жөніндегі орынбасары болғандықтан
мектептеги жаңегі ғылыми әдістемелік жұмыстарды бірінші орынға қойып көптеген жұмыстар атқарып жатырмыз. Мен жаңа айтып кеттім ғой, дәстүрлі оқыту мен жаңартылған білім беру бағдарламасы деп. Дәстүрлі оқыту ол ескі өзіміздің бұрынғы оқытып жүрген оқуымыз. Ал жаңартылған білім беру бағдарламасы бұл жаңегі бізде жаңашылдыққа келеді. Енді жаңашылдық, новатор, инноватор мұғалім болу керек деп айтып жатырмыз. Жалпы ол инноватор деген кім? Ол жаңашыл ұстаз деген сөз. Ол жан жақты болу керек. Ал енді өзіміз мына жерде жаңегі жаңартылған білім беру бағдарламасы ауыр, ол бізге тиімсіз деп қабылдамай жатсақ, онымыз да дұрыс емес. Жалпы мен мына жерде инноватор ұстаз деп осы өзімнің әріптесім Ханипа Омарғалиқызы туралы айтар едім. Ол кісі кезінде жаңегі авторлық несін ашқан, сыныбын ашқан болатын. Қазақ тілі мен әдебиетін тереңдетіп оқыту, Абайды тереңдетіп отыру, Мұхтарды, Шәкәрімді тереңдетіп оқыту бағдарламасын ол кісі бұрын жасып тастаған. Ал қазіргі жаңартылған білім беру бағдарламасын қарап отырсақ, сол жаңартылған білім беру бағдарламасында осы мына Кабуштың, Жампейсованың жеті модульдық технологиясы, мына математика пәнінен Қараевтың үш деңгейлі технологиясы, Ханипа Бітібаеваның ойтастау, ойланту, ойлау технологиясының бәрі осы жаңартылған білім беру бағдарламасының ішінде шоғырланған сияқты. Ол кісілер оның бәрін бұрын жасып тастаған. Сондықтан біз міндетті түрде әрине мен дәстүрлі оқытуға бет бұрып қайтадан кері кетіп Макаренко, Сухомлинскийді оқытып жатырмын демеймін, бірақ ол кісілердің тәжірибелерінен алынған дүниелерді біз міндетті түрде осы жаңартылған білім беру бағдарламасымен жаңағы байланыстырып жұмысымызды атқарып жатырмыз. Түсінікті. Және өз сөзіңізді айтып қалдыңыз, жалпы ғылыми әдістемелік орынбасарсыз ғой, енді өзіңіз осы бағытта атқарып жатқан жұмыстарға тоқталыңызшы, ғылыми жұмыстардың ұйымдастырылуы жайында сөз қозғасақ, иә? Көп енді әріптестеріміз мысалы айтып жатады, ғылыми әдістемелік жұмыс мектептегі оның рөлі қандай, оны қандай мақсат міндеттері бар деген сияқты. Жалпы ғылыми әдістемелік орынбасар болу ол өте ауыр. Мен кейбір кезде мына TikTok қазір қарамайтын болдым. Мына интернет желісіндегі дүниелерді қарап оқып жатамын да, әріптестеріміз болсын, басқа адамдардың пікірі әрине түсінемін, мен әрбір адамның пікірі құнды дейді, бірақ та соның өзінде жаңағы директор не істейді, осы завуч не істеп отыр деген сөздердің бәрі ол жеңіл үстіртін айтылған сөз. Мен соңғы кездері өзімнің орныма жаңағы мұғалімдерімді қалтырып кетіп отырам, келгенде айтады маған, қандай ауырына жұмыс деп. Мен айтам, ол жұмыс қалыптасып істелінген жұмысты тек қана мен сізге бір-екі күнге бақылауға берін деп. Жалпы мектептегі ғылыми әдістемелік жұмыстар қандай жұмыстар арқылы жүзеге асады? Бұл жалпы ғана сіз олимпиада мен ғылыми жобаға ғана оқушыны дайындап қана қоймайсыз. Бұл жерде жан жақты жұмыс жүргізіледі. Жаңағы мұғалімнің біліктілігін де көтертіп жатамыз, мақала жазуға үйретеміз. Инновациялық педагогикалық идеялар фестивалі бар бізде, жоба жазуда мұғалімдерге арналған, соларға көмек көрсетеміз. Ең үздік авторлық бағдарлама деген жаңағы республикалық конкурсымыз бар. Оған көрсетіп, соған қатыстырып көптеген мұғалімдеріміз жүлделі орындар алып жатыр. Соңғы кезде мына инновациялық педагогикалар фестивалінде бізде география пәнінің мұғалімі, жас мұғалім Жұбатханов Әділбек республикада екінші орынды алып келді. Жобасы қандай тамаша. Сол сияқты Байсаринованы айтуға болады, Серкенованы айтуға болады, Кентбаеваны айтуға болады, Мұқашева. Міне, мұғалімдеріміздің бәрі авторлық бағдарлама жазып, ол авторлық бағдарлама болғаннан кейін оның жаңашылдығы болу керек. Енді біз патент алып, оны жаңағы облыс мұғалімдеріне, республика мұғалімдеріне таратсақ дейміз. Сонымен қатар
Biz de okuşlardan ğılımı koğamı var. Al-Farabi ұрпақтары деген. Sol Al-Farabi ұрпақтары okuşlarda жаңағы okuşlardың олимпиада резервінде көмек көрсетіп жатады. Ғылыми жоба жаздыруда көмек көрсетіп жатады. Әр түрлі ағымдарда көмек көрсетіп жатады. Соның ішінде жаңағы методикалық кеңестер болып тұрады. Жалпы біздің ғылыми әдістемеліктің мектептегі тақырыбы ол Қанипа Бітібаеваның ойтастау ойланту ойлау технологиясы негізінде жаңартылған білім беру бағдарламасы арқылы оқушының дарындылығын дамыту деген тақырыпта болып отыр. Бұл эксперименттік бағдарлама, бізде эксперименттік бағдарламамыз бар, жол картамыз бар. Сол жұмыстар арқылы біз жаңағы өзіміздің мұғалімдерімізді, оқушыларымызды олимпиада, ғылыми жоба, ғылыми конференциялар, семинарлар, тәжірибе алмасуға басқа жерлерге жіберіп отырамыз. Жұмыс өте ауқымды. Сондықтан нәтижеміз осы жолғы жаман емес деп ойлаймын. Еңбегі ақталуда дейсіз ғой. Еңбек мұғалімдердің еңбегі ақталуда. Бір жағынан ғылым мен білімге өздерінің үлесін де қосып жатыр, иә. Жалпы жан-жақты түрде жұмыс істейміз. Енді қазіргі таңда қоғамда заманауи деген бір сөз қалыптасып қалған, иә. Заманауи мұғалім қандай болу керек? Мен сіз жаңа осы сұрақты қойғанда заманауи мұғалім қандай болу керек дегенде менің көз алдыма жаңа форматтағы мұғалімнің моделі, жаңа форматтағы оқушының моделі көз алдыма елестеп отыр. Иә, заманауи мұғалім қандай болу керек? Дәстүрлі оқытудағы мұғалім емес ол. Жаңартылған білім беру бағдарламасын өте жетік білетін. Бірінші, екінші, өзінің пәнін ол өте жақсы білу керек. Мен жуырда республикалық ғылыми жобалар конкурсына қатысып келген бір оқушым айтам. Әңгімелесеміз, сұхбаттасамыз, ақырын отырып, жылы атмосфера құраммен келгенде бала өтірік айтпасын, қиналып қалмасын деп, мұғалімнің артынан сөйлемесін деп, мұғаліммен бірге отырғыз қойып сөйлестім. Сонда бала айтады, біз мектептегі мектеп бағдарламасымен ғана шектеліп қалыппыз деп. Көрдіңіз бе? Мұғалімнен сұрасаң, мен олимпийчик мұғалім емеспін ғой. Ондай деген болмайды. Қазір мұғалім мәртебесі көтерілді ма? Сізде педагог зерттеуші деген ат бар ма? Соған сай болуыңыз керек. Жанталасу қажет. Сондықтан мен ойлайым, жаңағы заманауи мұғалім ол зерттеуші болу керек. Ол ізденуші болу керек. Баламен ортақ тіл табыса білу керек. Толерантты деп жатады, шыдамды болу керек, төзімді болу керек. Өз пәнін өте жоғары деңгейде білу керек. Міне сізге заман талабы, жаңағы ұстаз мәртебесінің бір саласының өзі осы. Ал егер де өзіңіз өз пәніңізді жетік білмей, меңгермей жатсаңыз, сіз баланы қалай олимпиадаға, ғылыми жобаға дайындайсыз? Мен мысалы көбінде жуырда мен мектеп директорыммен бірге неге барып келдім, білім инновацияның білім көрмесіне барып келдім. Сонда да қызығып жатырым, қандай тамаша деп біреуді көріп жақсы нәрсе алған ол өте жақсы дүние деп ойлаймын. Бізге мұғалімдерге де сыртқа көп шықса деп ойлаймын. Осы жуырда білім және ғылым оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаевпен мен кездесуге барып келдім. Сонда 19 мектептің облыс республиканың мектеп директорлары және мен болдым. Сондағы бәріміздің оқысының де көтеріп жатқан мәселесі осы жаңағы заманауи мұғалім қандай болу керек, қандай жұмыстар атқаруымыз керек, біреуден тосып отырмауымыз керек баяғыдағыдай. Маған әкелет, маған үйретет, ғылыми зауыштың міндеті демеуіміз керек. Жаңа ізденуші, зерттеуші болу деген сол ғой. Өзіңіз ізденіп, жаңағы жалғыз біздің қазақстандық емес, жалғыз отандық ғалымдардың емес, шетел ғалымдарының жұмыстарымен танысып, солармен оқып, көп оқытуды талап етеді. Сондықтан заманауи мұғалім дегеніміз осындай болу керек деп ойлаймын. Ең әуелісі, ең бастысы уақытпен санаспау керек. Мен өзім осы жолғы мұғалімдеріме өте қуанамын.
Осындай жаңағы көрсеткіштер көрсетіп жатқанымыз мектептің ұжымының арқасы деп ойлаймын. Химия пәнінің мұғалімдері мысалы жақсысын айтып нұрытасын дейді. Ермек Мұхамед әлі деген жас мұғалімімз бар. Ол кісі уақытпен еш уақытта саласпайды. 5 десе 5-ге дейін жүреді, 7 десе 7-ге дейін жүреді. Өзі химиядан оқушыларын жыл көлемінде жаңағы жоғары оқу орындарына апарып, солардың оқытушыларымен жұмыс жүргізіп, одан кейін тағы жас инноватор ұстаз Меруерт Қосқанына неге айтпаймыз, Қарлығаш Советіне неге айтпаймыз, Раушан Алтыбаевна неге айтпаймыз. Ондай мұғалімдер өте көп. Сондықтан мен ойлаймын, біздің осы арнада бет бұрып жұмыс жасап жатқанымыз дұрыс. Бір жағынан көп мәселелер қаралмай жататын болса, мұғалім жаңартылған білім беру бағдарламасы сияқты өзінің алдына өзі проблема тастап, мен неден ақсатып отырмын? Мен өзіме солай талап қойып, мектептегі мұғалімдерді не бере алмай жатырмын? Өзімді бірінші кінәлаймын. Бір жұмысты дұрыс жүргізбегенімнен шығар деп. Осы қысқа не бойынша, мына ғылыми жобалар бойынша біздің мектеп, мен өзімнің завуч болғаныма осы 9 жыл болыпты. Сол 9 жылда біз 4 мәрте ең үздік олимпиада командасы атағын жеңіп алдық. Республикадан халықаралық деңгейде жаңағы біз ғылыми жобалардан орын алып жатырмыз. Республикадан Қанипа Бітібаеваның олимпиадасынан орын алып жатырмыз. Енді пән олимпиадасынан орын алсақ деп өзімнің басшыма Жанбол Қайдинышқа барып ақылдасып отырам. Ол кісі маған бір ол кісі жалпы Семейдегі білім инновацияның директоры болған. Сондықтан ол кісі көп нәрсені білет. Сенеканың сөзі бар ғой, өзгелерді үйрете жүріп өзімізде үйренеміз деп, өзгелерден де үйреніп, оларды да тыңдауымыз керек қой жастарды. Менің тәжірибем бар, мен бәленбай жыл жұмыс істегем, 30-35 жыл жұмыс істегем деп қолдарын бетіп жататын мұғалімдер болады. Бірақ та мен өзіме айтылған жаңағы ескертулер, ұсыныстар дейінші, соларды дұрыс қабылдап, дұрыс шешім қабылдап жатамын. Неге десеңіз, ол менің жеке басымның жұмысы емес ол. Менің бала шағамның проблемасы емес, ол бүкіл мектептің проблемасы. Сондықтан мектепті ақсатып тастамас үшін мен директормен ақылдасып отырам. Олимпиада резервін алдыңғы қатарға қойды ол кісі. Жақсысын нұрытасын дейді. Айта кеткенім дұрыс деп ойлаймын. Жалпы енді шәкірттеріңіз бен ұстаздарыңыздың жетістіктері өте көп, иә. Жоқтығы биік бір деңгейде жүргендігін де атап өттіңіз. Мұндай жетістіктің артында енді үлкен тоқтаусыз жаңағы етілген еңбек тұратындығы сөзсіз ғой. Жалпы шәкірт тәрбиелеудегі негізгі миссияңыз қандай? Жалпы мына жерде жаңағы негізгі миссиям, ұстанымым деп айтуға да болатын шығар, иә. Менің байлығым шәкірттерім деп бүкіл ғұмырын ұстаздыққа, шәкірттеріне арнаған ұстазымыз Қанипа Омарғалиқызының еңбек жолы менің де ол жаңағы ұстанымым. Ол кісі осы 45 жыл ғұмырын бала тәрбиелеуге арнады. Тағы бір екінші ұстаным, ол өзгелерді үйрете жүріп, өзімізде үйренеміз деген Сенеканың сөзі. Сондықтан мен ойлаймын, міндетті түрде біз шәкірт тәрбиелеу үшін ең бірінші, ең бастысы өзімізді тәрбиелеу керекпіз. Егер шәкіртті шығармашылыққа, ғылыми жұмысқа тәрбиелеймін десеңіз, өзіңізден бастағаныңыз дұрыс деп айтқым келеді. Ең бірінші, сіз өзіңіз жан жақты болуыңыз керек. Бұл да жаңағы ең басты миссия менің. Мен көбінде мына заманға ілесіп, оқушылардың ойларымен бөлісіп отыру керек. Артта қалмауымыз керек. Жасымыз егде тартып қалса да, жаңағы жастарды тыңдап, оларда теория жағынан жастарымыз мықты, ал біз жаңағы тәжірибе жағынан мықтымыз. Сондықтан мен ойлаймын, мұғаліммен жаңағы оларды бөліп тастамай, ішек қарындай араласып,
бирге жумуш тегенimiz дурс деп ойлойм. Дурс айтасыз. Энди жогоруда атап өттүк, педагог мәртебеси өстү, жалақы жақсы деп. Энди қазір ұстаздардың жалпы тұрмысы түзелгелі бері бұл мамандықты игеруге ниеттілердің саны да күрт өскені белгілі. Осы тұрғыда көкейге кез келген адам жаңағы мықты ұстаз болуға қауқарлы ма деген бір заңды сауал туындайтынды айдан анық сөзсіз осы жайында пікіріңіз. Енді шынында да қазір ұстаз мәртебесін алғалы ұстаздық мамандыққа деген көз қарасымыз жоғарылап жатыр. Иә? Жалақыларын міне мемлекет көтеріп отыр ұстаздардың. Біз сол ұстаздық мамандыққа жаңағы ұстаз мәртебесіне сай жұмыс істеуіміз керек деп ойлаймын. Жалпы жастар қазір соңғы кездері ұстаздық мамандықты таңдап жатыр. Оны өзім екі жақ қырынан қараймын. Біреуі ұстаздар көпте, нағыз ұстаздар қатары аз деп айта алмаймын. Ал жастар неге таңдап жатыр? Төлемақысы көтерілгеннен кейін таңдап жатыр ма? Әлде Қазақстандағы Қазақстанның білім сапасын жоғарылату үшін таңдап жатыр ма деген сұрақтар келеді. Мен әрине жастардың қазір ұстаздық мамандықты таңдап жатқандарына өте қуанамын. Және де айтып жатыр ғой, тест тапсырады. Тест тапсырмаған мұғалім жай педагог болып қалады деп, ол онысы да дұрыс шығар. Біз кейбір кезде мемлекетті, осы министрлерді көп тілдеп айтып жататынымыз бар. Сонда үкімет не берді бізге, не істеді дегенде, мен сұрақ қойғым келеді сол адамдарға. Сіз не істедіңіз деп үкіметке? Сіз неге постоянно ылғида сұрай бересіз? Сұрамаңыз, сізде бірдеңе беріңіз деп. Сондықтан ұстаздық мамандықты қазір жастар таңдап жатыр. Бұрынғы кеңес дәуіріндегі сияқты емес. Ол кезде жаңағы ақылы оқу деген болған жоқ. А қазір ақшаң болу бар болса, ақылы оқуға түсесің. Ұстаздар көп болады да, нағыз ұстаздар солардың ішінде аз болып қалама деген күдік менде болады кейбір кезде. Енді облысымыздың білім деңгейі қай деңгейде деп ойлайсыз? Жалпы кемшіл тұстары болса, оны көтеру үшін қандай әрекеттер жасауымыз қажет? Енді облысымызда жалпы білім деңгейі жақсы деп айта аламын мен. Жақсы деп айта аламын. Неге десеңіз, қарап отсаңыз, қазір осы жалпы білім деңгейінің жақсы болуы ол мына жоғары оқу орындарына да байланысты сияқты деп ойлаймын. Неге десеңіз, солар береді ғой дипломды. Үлкен қылып табақтай қылып диплом береді. Сен математика мен физика пәнінің мұғалімісің деген. Соған лайықты ма, лайықсыз ба? Оны сіз оқытасыз. Одан кейін дипломмен ол мектепке келеді. Сонда ойлаймын мен, қазір білім басқармасының жалпы Сайрангүл Ахметкәрейевна басқарып отырғанда да жақсы деңгейде болды. Жақсы көтеріп кететін білім инновация мектебі. Назарбаев интеллектуалды мектебі. Соңғы кездерімде физика-математикалық лицей біздің мектепте міне соған ілесіп қосылып келе жатырмыз. Сондықтан білім сапасы төмен деп айта алмаймын. Бізден болашақ бағдарламасымен оқып келген мұғалімдер де жұмыс атқарды. Болашақ бағдарламасы бар бізде. Оқиым деген адамға тырнақ астынан кіріз демей, ананыкі жаман, мынанікі жаман демей, өзіңіз ізденіп оқып, сол болашаққа барып оқып келіп жатсаңыз, бұл жақсы дүние деп ойлаймын. Жалпы осы жерде дарын, облыстық дарын орталығын туралы айтқым келіп отыр. Олар көптеген жұмыстарды бізге жасатып жатыр, шынына келсек. Халықаралық деңгейде, облыс көлемінде қандай жақсы көрсеткіштер көрсетіп отыр. Республикалық жаңашылдық ашып жатқан, жаңа жоба жасап жатқан оқушыларымыз да бар. Сондықтан мен білім сапасы бұл жерде жаман деп айта алмаймын. Прогресс бар. Прогресс бізде бар. Енді ұстаз бен жаңағы мұғалім мен қарапайым мектептегі басшы ретінде қарым-қатынасты айтып өтіңізші. Енді қандай болу шарт? Мен енді бұл жерде өзім туралы айтайын. Ешкімді ренжітпес үшін. Жалпы мен осы
ұжымда жұмыс атқарғаныма 25 жылдан уақыт өтіпті. Ең бірінші жұмысымды өзім тәрбиешілік жұмысымнан бастадым. Мектептің педагог ұйымдастырушы болдым. Одан кейін соңғы міне 9 жылда мектептегі ғылыми әдістемелік жұмыстары жөніндегі директордың орынбасы қызметін атқарып жүрмін. Менің басты мақсатым басшымын екен деп мен стол еш уақытта төпештеп көрген жоқпын. Ұжыммен қарым-қатынасым енді өзім ойлаймын. Ұжыммен қарым-қатынасым мен өте жақсы деп. Бұрынғы кездегі бұрынғы кез сияқты әгі стол төпештеп мен басшымын, сен мынаны істемей қойдың, мынаны да жазбай қойдың деп. Лауазымды жоғары пайдаланған жоқ дейсің. Лауазымды пайдаланып көрген жоқпын деп ойлаймын. Бірақ та өз жұмысымды ұстаздардан талап етем. И сол жұмыма рахмет айтқым келеді. Қандай талап қойсам да 100% 100% орындауға тырысып отырады. Мұғалім мен басшының арасындағы және қарым-қатынас дұрыс болу керек деп ойлаймын. Шай ішіп отырған сәттерімізде, түскі асымызда болсын, әртүрлі тақырыптарда әңгімелесіп отырамыз. Тәрбие құралы сөз дейді, сөзбен айтып, жаңағы берілген дүниенің бәрін уақытында орындау керек екені, адамның бойындағы қандай, мұғалімнің бойында қандай қасиеттер болу керек екені туралы айтып отырамыз. Егер де мұғалім жаңағы орынбасарлардың қойған талаптарымен жаңағы жұмыс жасап отырса, өз сабағын жақсы беріп, өз жұмысын жоғары деңгейде ұйымдастырып отырса, мен ойлаймын, оған ешбір басшы қуанбаса ренжімейді деп ойлаймын. Және де қақтығыстарға да ондай кезде түспейміз деп ойлаймын мен. Түсінікті. Енді қазіргі таңда өздеріңіздің мектептеріңізде бір шаралар ұйымдастырылып жатқан шығар, қандай да бір апталықтар? Иә, қазіргі таңда бізде жалпы дәстүрге айналдырған мына ғылым күні ғой халықаралық. Сол ғылым күніне орай біз қанипа апталығын өткіземіз, бірге өткіземіз. Міне ғылым күнінде мысалы бір жыл бұрын, екі жыл бұрын тақырыптар беріледі. Ол тақырыптар тың болу керек, оны жоғары оқу орындарымен де бірігіп алып жатамыз. Тақырыптарымызды жөндеп, өзектілігін қарап, мақсат мен міндеттері, жаңалығы бар ма, жоқ па деген мәселелер барысында олармен біз бірігіп отырып жұмыс жасап отырамыз. Осы күндері міне қанипа апталығы өтіп жатыр. Ұлағатты ұстаз Қанипа Бітібаеваның апталығы өтеді. Ол апта бойында жұмыс жасайды. Соның ішінде біз тәжірибе алмасу сабақтарын жүргіземіз. Ашық есік күндері Қанипа Омарғалиқызының 16 жаңағы филиалы бар зертханасының. Солармен жаңағы жетекшісі Меруерт Қосқанына қазақ тілі пәнінің мұғалімдері жұмыс жасап отырамыз. Соның ішінде мысалы өзіміздің Абай туралы, Шәкәрім, Мұхтар туралы, Қанипа Бітібаева туралы, Ғабдулин туралы жаңағы жобаларды жазып жарыққа шығарамыз біз. Осындай жұмыстарымыз, іс-шараларымыз көп. Осының қорытынды апталығымыздың қорытынды кеші 14 сәуірде болатын болып отыр. Оны біз шығыс өңірлік орталығымен ұйымдастырып, өңіраралық қылып, үлкен қылып ұйымдастырып жатырмыз. Бірінші кезеңде ол әдеби сазды композициялық кеш болатын болса, ұстарымызға арналған. Екіншісі жаңағы Қанипа Бітібаеваның ой тастау, ойлау технологиясы туралы облыс мұғалімдеріне семинар өткізіледі. Оны да жаңағы шығыс өңірлік орталығымен біз бірлесіп жұмыс атқарып жатырмыз. Істеліп жатқан жұмыстар көп. Жалпы Қанипа Омарғалиқызының ғана емес, біз мына даталық күндердегі мерейтойлардың бәріне біз 100% өткізіп, 100% қатысып отырамыз. Тек қана бір белгілі білім беру саласын ғана ұстап қалмаймыз дейсіз ғой. Тек олай емес. Жалпы бағана да сіз маған айтып кеттіңіз ғой, ғылыми жұмыстар өте ауқымды болғаннан кейін ойда шашыраңқы болып отыр. Жалпы ғылыми жоба мен олимпиада ғана емес. Мына дарын орталығының ұйымдастырып отырған туған ел, туған жер, туған глобал, біз әр жыл сайын бірінші орын алып отырамыз. Абай оқуларынан республикада
Bizdin 8-ci klasstın okuşısı, jañegi Respublikada 2-nji orında 170 сөйлөмдү жаттап катысып келди. Сол сыякты Чаяков Мирас деген окуучумуз бар. Жаңегі 150 кітап оқыған. Қазір жастарымыздың көбіне кітап оқымаймыз ғой. Планшетте отырамыз. Бұрынғы оқушылар мен қазіргі оқушыларды салыстырып жатсаңыз, бұрынғы оқушылар қандай еді? Ол кезде планшет, ұялы телефон деген болған жоқ. Ол кезде әдеби кітап оқитын. Түсіндік. Түсінікті енді бізге уақыт шектеулі. Бақытгүл ханым, жалпы бұрынғы оқушылар мен қазіргі оқушылардың шынымен де айырмашылығы бар, иә? Бұны алдағы уақытта да бір 40 минут уақыт аралығында қамтып әңгіме өрбітеміз деген ойдамыз. Әр сөзіңіз бүгінгі көрерменге бір орамды ой салды деген пікірдеміз, ниеттеміз. Бізді көріп отырған көрермен бір марқайып қалған шығар енді бүгін. Құрметті телекөрермен, Жаңа Қазақстанның келесі сандар жүздескенше амандық болсын.